Kurban ayt deybiz, kurban ayt deybiz. Kurban деген сөздөн чыккан. Kurban деген qurb, Allah'a жақындық деген сөз. Allah'a жақындық деген сөз. Бұл күні Allah'a ең жақсы көрілген амал қан шығару. Қан шығару. Әр бір адамға кімге зекет фарыз болса, ошоға құрмандық чалуысы важип болып есептелінеді туғандар. Демек, зекет кімге фарыз? 127.500 сомы бар кишиге құрмандық чалу важип, милдетті болып қалады. Бұл сөзсіз чалып, ушунун бардық етін өзіңіз жесеңіз деле бола береді. Кембағалға берсеңіз деле милдетті емес. Туғандарға берсеңіз деле милдетті емес. Демек, бұны соғуы туғандар, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Фатима, қызы Фатима айтады. Құрбандық чалғанда жанында тұр дейді. Құрбандық чалғаныңызда бұл ибадат. Бұл жөнөкөй күндегі сіз қой сойып жейсіз ғой, андай емес. Бұл ибадат туған, бұл ибадат. Бірінші қаны жерге түшері менен, ошо құрбандық чалған күнілер, кішінің барлық күнілер кечирилет дейді. Егерде ечки соя тұрған болса, әрбір ушул әрбір жүнүнө, әрбір қылына бірден соғып берілет деген. Пайғамбарымыздан егерде қой болса жетсе, қойдың дағы әрбір жүнүнө қанша жүн болса, ошончолук соғып берілет деген.